Қасиетті айлар ол қай айлар? Әрі олардың исламдағы орны қандай? Аллах тағала айларды жаратты. Әрі олардың арасынан өзі қалағанын артықшылықтары мен оларда жасалатын амалдармен ерекшеледі. Әрі олардың ішінен төртеуін мәртебесін ұлы етті. Олар Раджаб, Зул-Қиғда, Зул-Хиджа және Мухаррам айлары. İbn Abbas, әрі ол осы айларда жасалатын күнәлар жаманырақ, ал игі амалдар мен сый сауаптар үлкендеу болатындай етті деді. Ал Раджаб айы міне осындай. Мұсылман адам оларда өзін харам етілген істерге түсіп кетуден ерекше тыйылуға, әрі игі амалдарды көбейтуге тиіс болған айлардың бірі. Әрі осы айда көптеген мұсылмандар соған түсіп жатқан ескертіп қайтаруға тиіс болған қателердің бірі бұл осы айда орындалатын рағайып деп аталатын ерекше намаз. Имам ан-Науави ол өте жиіркенішті әрі өте қатты сөгіске лайық бидғат деді. Әрі осындай айыпталатын істерден Раджаб айының 27-ші күнін ораза ұстаумен әрі осы түнді ол Исра және Миғраж түні деп атап өтумен ерекшелеу де болып табылады. Хафиз ибн Хаджар былай деді. Раджаб айының не артықшылығына қатысты, не ол айда ораза ұстаудың артықшылығына қатысты, не ол айда белгілі бір нақты түні тұрып намаз оқып шығуға қатысты, дәлел ретінде келтіруге болатын сахих сенімді хадис жоқ. Әрі мұсылман адам Аллахқа ол шариғат етіп бекіткен амалдармен ғана құлшылық етуі, әрі оның шариғатына қайшы келетін амалдардан аулақ болуы керек. Аллах тағала былай деді: «Міне, осы менің тура жолым. Соған ілесіңдер. Әрі басқа жолдарға ілеспеңдер. Әйтпесе оның жолынан ажырайсыңдар. Ол осыны сендерге өсиет етті. Бәлкім тақуа боларсыңдар».